Так, ё-моё, кеше 2 күн күн жылы болып еді, ауылда деген қардың бәрі еріп кетті ғой, ема. Вообще бір қар деген вообще қалмады ғой, ё-моё. Так, мына жақта огородымызды жинап тастайық осылайынан, ё-моё, мына жақта огородымызда кәдімгідей өсіп қапты. Бізде алдындары қар деген қанша, бір 8 күндей ма, бір тоқтамай жауды, содан кейін қалың бір қар болды. Короче, сол қалың бір қарымыз кәдімгідей ана тізеден асатындай бір қар болды негізінде ше. Сол тізеден асатындай бір қарымыз 2 күнде ма, 3 күн, жоқ, 3 күн, иә, по идее 3 күн күн жылы болып тұр еді ауылда, 3 күнде вообще еріп кетті. Қараңдар вообще. Мынау не? Так, тоқтай тұрыңдар, түсінбедім, мына жерде сағат тұр ма, немене бөледі? Так, күте тұр, мынаны огородымды жинап, егіп тастайын. Так, ема, анау не, достар, е? Так, қазір мынаны былайынан жинап тастайын тез тезден, осылай фыр фыр еткізіп. Так, ё, анау железодан жасалған ғой мынау, е, базар жоқ. Так, маған қызық болып тұр, ё-моё. Так, мынаны жинап алайын. Так, е, мынау не? Так, қоя тұр, мыналарды сандыққа салып келейін қазір мен. Так, мынаны бүйтіп, мынаны салып тастайық. Так, мына киркамен, жоқ, мына кирканың өзі ғана тұрсын менде. Все, болды, қалғандары керек емес. Так, кеттік. Че там? Так, мынау не өзі? Так, мына жақта уақыт па, сағат тұр, короче, мына жақта уақыт көрсетіп. Ебать, мынау ашылды. Так, охо, мынау немене бәле өзі? Так, ойбай, есік жауып қойдым байғұс та. Ебать, так, ей, ей, достар, ей, есік ашылмай қалды, жынды ма? А, уф, е, бәсе, ашылды, е, шошып кеттім ғой. Так, қоя тұрыңдар, достар, мына жерде сағат тұр. Так, мына жақта анау, е, мынау, а, мынау уақыт машинасы емес па? Ебать, тұра тұр, тұра тұр, мынау уақыт машинасы сияқты ғой. Иә, дәл өзі ғой мына уақыт машинасы. Еба, маған бір ой келіп тұр. Так, онда есік жабамыз. Так, мынаны бассақ, оп, анау жанды. Так, ей, не деп шығып отыр? Ей, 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 мына жақта ілініп кетті. Ебать, не болып кетті? Ойбай, ой, ё-моё, еба, не болып кетті? Ё-моё, қақ, бля, ана уақыт машинасын бекер кірдім мен. Не болып кетті, ё-моё? Ей, тоқтай тұрыңдаршы, мына ауылға не болып кеткен, ей, шынды ма? Так, мынау біздің ауыл ғой, анау біздің үй ғой мынау, ё-моё. Ей, еба, огород ма, не болған? Ош, огородым, огородымда мынандай, мынау нені, сегіз аяқты ма? Фуй, эх, осып тастады ғой мынау, ё-моё. Так, ана жақ өртеніп жатыр вообще, мынау жарылып кеткен. Еба, ей, тоқтай тұр, ей, мынау, ей, ей, тоқтай тұр, ей, анау динозаврдың басының сүйегі ғой анау. Тоқ, ей, қоя тұр, ей, мен уақыт машинасы, ема, мен бұрынғы заманға келдім или болмаса болашаққа келдім. Мына болашақ бұндай болмау керек. Мына еркек шайтан, мынау бізде бұрынғы заман болу керек. Мынаны қараңдар, мынау динозаврдың бас сүйегі ғой анау, ё-моё, фу, ё-моё. Так, мынау менің үйім, үйімнің быт жыты шығып жатыр, сынып жатыр үй. Так, мына жақта сандық. Охо, мынау не? Так, автомат, мә саған, мә саған, ем, автомат, базар жоқ, алып алайық, керек болады. Так, мыналарды да бүйтіп алып алайық. Незерит сауыт, незерит, еба, базар жоқ, базар жоқ. Бүйтіп киіп алайық үстімізге. Так, қайтып осылай, осылай, осылай киіп аламыз. Все, андай бір пышақ бар екен. Ебать, мынаны қараңдар, мә, мә, мә деп біреулерді өлтіретін сияқтымыз ғой. Так, мә деп мынамен атамыз. Так, мынамен бүйтіп тұрасың, мә дейсің. Короче, садағым көрінбей тұр че то өзіме. А, айтпақшы деп, барлықтарыңа ассалаумағалейкум, достар, сендермен бірге бұл мен, Олжас. Достар, біз бүгінгі видеода осындай қызықты бір жерге пайда болдық. Бағана өздеріңіз көргендеріңіздей, мен Уақыт машинасына мініп, уақыт машинасын қосып едім. Осындай біз өзіміздің өзіміздің ауылымыздың ескі заманына түсіп кеттім ба, сондай болдым ғой, короче. Еба, түсінбей жатырық че то. Мен қай жақта жүргенімді өзім білмеймін, достар. Ё-моё, түк те түсініп тұрған жоқпын. Так, мен мына қазір бізде динозаврдың сүйектерін көрдім, бағана сіздерге көрсеткен болатынмын. Қараңыздар, динозаврдың сүйегі тұр мына, қараңыздар. Сондықтан да қазір мына үйімізді кішкене восстановить етіп алайық, әйтпесем қазір не динозаврлар шығып та, динозаврлардан өліп қалып, динозаврларға жемтік болатын жайым жоқ менің. Так, мінекей, достар, мен өзімнің үйімді осындай қылып жамап тастасам болады. Мінекей, нормально болып қалды. Ойбой, мына жері ашық қалыпты. Жарайды, мына жерлерден топырақтарды алып алайық осылайынан. И так, енді мынаны қолымызға аламыз да, опа, опа, все, болды. Еба, ей, тоқта, тоқта, тоқта! О, динозавр ғой мынау! Ё-моё, ох, ебана, не істейміз енді? Қоя тұр, мына мен атып көрейін. Так, ей, ема, тимейді ғой мына. Ей, опа, тиді! Ойбай, ойбай, ойбай! Ей, ебать, мына жақта тағы динозавр! Ё-моё, ей, не болып жатыр? Так, тоқтай тұрыңдар, еба, ана церковьқа міну керек ше. Церковь, ой, церковьтың быт шығып жатыр ғой. Ё-моё, еба, не істейміз, ей? Мына жақта, е, ана динозаврды көріп тұрсыңдар ма, достар? Так, мынамен атып көрейік бір рет садақпен. Мә саған! Яғни жатыр ғой анау. Мә саған, мә саған! Ё-моё, так, қоя тұр. Динозаврлар че то аналар маған дым істемей жатыр ғой или мен көрмей тұрмын ма? Так, мына жақтардан да бір динозаврды. Ойбай, ойбай, міне, міне, міне! Мә саған, ей, мә саған, ей! Так, мынаны лақтырайық. Енді аналар маған дым істемей ма, немене? Так, қасына барып көрейік. Е, жоқ, мыналар маған дым істемейді, олар мейірімді. Ойбай, ойбай, ойнап айтамын, ойнап айтамын! Еба, өлтірейін деп тұр ғой анау мені. Еба, ойнап айтамын, ей, анау мені өлтірейін деп тұр ғой. Ё-моё, аузын енді ашып жатқан еді. Еба, қашып үлгердім. Ё-моё, маған қайтсем де ана уақыт машинасын табу керекпін ғой. Ё-моё, так, охо, жаңадан динозавр ма анау? Именно қашан келді мына бәле? Ё-моё, так, қасына барып көрейін қазір. Так, е, мынау ұйықтап қалған ба? Жоқ, мынау өліп қалған ғой, мынаны өлтіріп тастаған ғой. Ей, ойбай, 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 қасына бармай ақ қояйыншы. Так, мынаны бүйтіп өлтіре аламын ба мынаны? Мә, мыналарды өлтіре алмаймын ғой мен, блин, күшім жетпейді мыналарға менің, қайтсе де ше. Так, ойбай, мынау, ой, не болып кетті, блин? Так, артымда тағы да динозавр. Так, маған қашу керек, достар. Короче, менің осымен видеом аяқталады. Қазір мен өлім аузымда жатқан сияқты болып тұрмын ше. Ё-моё, достар, короче, сіздерге осы видео ұнаса, ана тіркеп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Ал давайте, достар, келесі видеода кездескенше деп қоямын ба, білмеймін, аман қалсам, кездесіп қалармыз. Давайте, достар.